Сыртқы істер министрлігі Ирактағы қазақстандық азаматтарды қауіпсіз жерге көшірді. Бұл туралы ведомствоның баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақов мәлімдеді. Жалпы Таль-Афар қаласы маңында болып жатқан әскери іс-қимылдар аумағынан 14 адам көшірілген, оның ішінде бір ер адам, 3 әйел және 10 бала болған. Бұл іспен біздің Иорданиядағы елшіліктің дипломаттары айналысып жатыр, деді Әнуар Жайнақов. Толық ақпаратты Сыртқы істер министрлігі өкілдері қосымша жариялайтын болады. Бұл кісілер Иракқа қалай барғаны, сол жақта не істеген туралы ақпарат бізде қазір әлі жоқ. Біз оны қазір анықтап жатырмыз. Қосымша мәліметтер түскен кезде сіздерге жеткіземіз. Айта кетейік, қазір Таль-Афар қаласын Ирак және Левант тобының содырларынан босату операциясы әлі жалғасып жатыр. Ресми деректері бойынша жергілікті үкімет әскері 300 содырдың көзін жойған әскери іс-қимылдарға ақш басшылығымен халықаралық коалиция күштерді әуеден қолдау көрсетіп жатыр.